Облыстық тері аурулары диспансерінде ашық есік күні ұйымдастырылды. Онда тері ауруымен ауыратындар мен жыныстық қатынас арқылы дер жұқтырғандарға тегін қаралатындай мүмкіндіктер қарастырылған. Сондай-ақ науқастар учаскелік дәрігерден жолдама алмай-ақ өздері келіп қаралды. Ашық есік күні жыл сайын өткізіледі. Өңірде жыныстық қатынаспен ауыратындар 3%-ға дейін өскен. Оның бір себебі Қарағандының еліміздің географиялық орталығында орналасуы және қаламыздың үстімен жолаушылар да көп жүреді. Оқу орындарында жастардың қауіпті ауруларды жұқтырмас үшін диспансер дәрігерлері түсіндіру насихат жұмыстарын да жүргізеді. Заразных кожных заболеваний, таких как грибковая инфекция, чесотка, это дерматомикозы. Жұқпалы аурулар бойынша Қарағанды өңірінде қышыма, мерез ауруларымен ауыратындар жиі ұшырайды. Олардың кейбірі өршіген аудандары да бар. Неге екені белгісіз, қышыма дерті қала тұрғындарына көбірек кеседі. Ақ халаттылардың пікірінше, жұқпалы аурулардың ішінде қышыма дерті де жұқпалы болып келеді. Жұқпалы тері аурулары адаммен амандасқанда, ол адамның заттарын тұтынғанда да жұғуы мүмкін. Сондай-ақ тері дертін жұқтырмас үшін адамдар уақытылы жуынып, іш киімдерін ауыстырып отыру керек. Ауруханада ақылы түрде анонимді бөлім қызмет атқарады. Жыныстық жұқпалы тері дертін жұқтырғандар сонда келіп куәлігін көрсетпей-ақ емделуге болады. Уақытсыз жыныстық қатынас кездерінде, ол сақталмайтын кездерінде және де жаңағы ер адамдарда 3-4 күндері белгілі болады. Ол таңертең уақытта кіші дәрет көтерарда жаңағы аурулардың бір-біріне жабысып кіші дәретін жүрмеу қалуы және де таңертең тұрғанда кіші дәрет шығатын жерден ірімнің көрінуі, сол уақытта келіп бізге қаралуға болады. Диспансерде тері аурулары мен жыныстық ауруларды емдейтін және зерттейтін арнайы орталық жұмыс істейді. Сондықтан жұқпалы дертті жұқтырғандар кеселін асқындырмай бірден дәрігерге қаралған дұрыс дейді медицина мамандары. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.